Өткен ғасыр аласапыран заманда жұртының жоғын түгендеп, бір кәдесіне жарауды мұрат тұтқан зиялылардың басына бұл түйірілген кезең болды. Бұл зобалан қазақтың бас ақыны Абайды күресінге итере салуға тырысушыларға тойтарыс беруге талпынған азаматтарды да айналып өткен жоқ. Ағысқа қарсы жүзген сондай тұлғаның бірі Қайым Мұхаммед ханұлы болатын. Ит бобіріп, мен ешкімді қаппадым. Қастық жасап, кісіге оқ атпадым. Алтын көріп, адал жолдан таймадым. Сұғанақ боп, арам астан татпадым. Мен кісінің қол созбадым бағына. Мен ешкімнің таласпадым тағына. Кең дүние жолын даңғыл боп жүріп, кез болып бұн сүрінетін шағыма. Өмірінің бір қиын қыстау шағында ол осылай деп жыр төкті. Бұл бір сәттік сыр ашуған емес, ғалымның шынайы ұстанымы мен бірегей болмысының бірден бір сипаты. Ал оның бастау алған сағасы, қалыптасу қайнары қандай еді? Қайым ынтымағы жарасқан, рухани таза ортада өсіп жетілді. Әкесі Мұхаммедхан Сейітқұлов озық ойлы, көкірек көзі ояу жан еді. Мұхаммедханның еңселі үйіндегі ерекше қазынасы бір бөлмені тұтас алып тұрған бай кітапхана тұғын. Өнер білімге құштар, араб, орыс, татар тілдеріне жүйрік Мұхаммедхан ел аузынан ескі дастандарды жинайтын. Жомарттығымен де танылған оның үлкен бір еңбегі сол уақытта Семейде басылған Алаш үні Сарыарқа газетіне және Жүсіпбек пен Мұхтар шығарған Абай журналына демеушілік етуі болды. Бұл ретте Қайым Алаш арыстары туралы сөз қозғайтын болсақ, әкем Мұхаммедхан Сейітқұлов туралы айтпай кете алмаймын. Менікі кейбіреулер сияқты көрпені өзіме қарай тарту емес. Ал әкем туралы айтатын болсам, оған оның Алаш арыстарымен жақын сыйластығы себепкер дейді. Бұл кісінің алғашқы ұстазы жаңағы Тұрдықұл ақында жаңа өте мықты ақын жаңа ұстаз болған. Ең алғашқы Қайымның өлеңі де осы ұстазына арналған өлең. Сондықтан бала Қайымның болашақта ғалым Қайым болуына осы өзінің есейген ортасының ықпалы әрине ұшан теңіз. Сыйлы қонақ түсетін берекелі мерекелі Мұхаммедханның үйіне Әлихан, Ахмет, Міржақып, Сұлтан Махмұт, Мағжан, Жүсіпбек бастап Алаштың бүкіл ардақтылары жиі келіп тұратын. Сондай-ақ бұл өңірдің дарынды жастары бас қосып, тарих, әдебиет, мәдениет жөнінде еркін ой бөлісетін, пікір таластыратын рухани орда болды. Абайтануға ден қойып, жыраулар мұрасын тірілтуіне, Шәкәрімге жоқшы, шығармаларына жанашыр болуына тікелей ықпал еткен ұстазы Мұхтар Әуезовті де Қайым бала кезінде осы әке шаңырағынан көрді. Заңғар жазушының Еңлік Кебек, Қарагөз пьесаларының дайындық жұмыстары Мұхаммедхан үйінде пысықталып, қазақ театрының негізі де сонда қаланды. Бала Қайым міне осындай ұлағатты ортада өсіп жетілді. Оның болашақта көрнекті зерттеуші, ғұлама ғалым болуына мұның үлкен септігі тиді. Қайымға ең алдымен әкесі Мұхаммедханның тигізген ықпалы тәрбиесі ерекше болған. Мұхаммедхан өз заманның ауқатты да діндар, ең алдымен көзі ашық адамы бола білген адам Семейде. Осы Мұхаммедханның іргелі де еңселі үйі қазақ зиялыларының анау Абай Шәкәрім бастаған ұлылардың әңгіме дүкен құратын құтты мекеніне айналған. Сондықтан болар Мұхаммедхан жаңағы баласына сен Алаш арыстарының тізесінде отырып өстің, ер жеттің, сенің жаман болуға қақың жоқ дейді екен. Ал Ахмет Байтұрсынов болса заманнан заман өткенде біздің есімімізді жаңғыртатын Қайым болады деген екен. Осы сәуегейлікпен бүгінгі күнде кейінгі заманда жүзеге асты. Енді жаңа үмітін ақтады Алаш арыстарының деп отырмыз Қайым ақсақал. Сол заманда 1918 жылдар Семейде Жүсіпбек пен Мұхтардың ұйымдастыруымен Абай деген журнал шығып тұрған бір-екі жыл.
Сол журналда мына елimiz тәуелсіздікке тәуелсіздіктің табалдырығынан аттағалы жатқан шақта қайта жаңғыртқанда осы қайым болатын. Қалай алсақ та, қай жағынан алсақ та қайымды алаш ізбасарларының Абайдың тікелей әуезовтің шәкірті деп есептеуіміз керек. Қызыл жүйенің алаш қайраткерлеріне деген теріс көзқарасы Мұхаметхан Сейітқұловты да маңдайынан сипаған жоқ. 1937 жылы Қарашаның қара суығында отағасы мұсылман дінбасыларының советке қарсы ұйымының белсенді мүшесі болған деген айыппен тұтқындалып, ату жазасына кесілді. Бүкіл мүлкі, қағаздары, кітапханасы тып-типыл етілгені сонша, тіпті өзінің бейнесі бар бір суреті де қалмады. Тегінде әкем 1870 жылға, яғни алаш көсемі Әлихан Бөкейхановпен құрдас. Әлекең 1938 жылдың мамыр айында, ал оның құрдасы, жолдасы Мұхаметхан 1937 жылдың 1990 айының басында атылған. Бұл жаза ол қамауға алынған соң небәрі 4-5 күн ішінде орындалған. Ал бізге ол кезде ол 10 жылға сотталды деген хабар тигенді. Негізгі шындықты еліміз тәуелсіздік алған соң, арада 55 жыл өткеннен кейін ғана білдік қой. Қайым Мұхаметханұлы. Сөйтіп жолсыз жазаға жолаған адам бұл кісі. Әлі күнге дейін өкінішке қарай бұл кісінің сүйегі қайда жатқаны белгісіз. Міне тәуелсіздіктің 30 жылдығына қарай қадам басып отырсақ та ұрпағы әлі күнге дейін заң орындарынан сұрау салғанмен, соңына түскенмен ол кісінің қайда атылып, қайда жерленгенін, сүйегі қайда қалғанын біле алмай отыр. Әкесін 4 рет тәркілеп, маңдай терімен жинаған дәулетін, мал мүлкін түгел қолды еткенімен қоймай, озбыр саясат, байдың баласы деп мектептен шығарып, қайымды да алаңсыз балалық шағынан айырды. Әділетсіздік пен озбырлықты ол, осылайша басынан ерте кешірді. Әкеден айырылудың соңы, қайымның институттан қуылып, халық жауының баласы ретінде еш жерге жұмысқа да қабылданбауына негіз болды. Отбасының, туған-туысының жауапкершілігі мойнына түскен жас жігіт жұмыс талғамады. Вокзалда жүкте түсірді, көмірде тасыды. Ауыр, жеңіл деп қараған жоқ. Жаратылысынан Бекзат, әкесі бай болған. Содан кейін бұл, қазір біз әге айтамыз ғой, бір хулиган деп бұзықтам. Үлкен жағдай солай болды. 10 жастан әкесін атып тастады, алып қалды. Соны өзіңіз жігерлі, сен тұр мен атай, мінезі солай, ешкімнен атайық жанбейді. Қайратты содан кейін төбелесе кетуге дайын тұратынбыз, мінезі солай. Тура, ұрып ескен. Мына біз енді дәрістен кейін бірге отырамыз ғой. Сол бірге отырған кезде, қайым отырған кезде, қайымнан 10 жас, тіптен 15 жас үлкен шалдар болды. Тиіш отырады. Тиіш отырады. Қайымның алдына түсіп сөз сөйлемейтін шығасыз. Қайым бір қарақпат болды. Бұл кейін. Ал оған дейін қайымның талай сыннан өтуіне, талай шаруа атқарып, талай тағдырды басынан кешіруіне тура келді. Қазақ тілі мен әдебиеті мамандарының 2 жылдық дайындық курсын тәмамдаған соң Семей педагогикалық институтына түсті. Бірақ әкесіне тағылған айыпқа байланысты одан да қуылды. Осы қиын сәтте оған әкесінің досы Мұхтар Әуезов үлкен қолдау көрсетті. Абай жолын жазуға дайындық үстіндегі қаламгер қайымда соған байланысты түрлі тапсырма орындайтын ғылыми көмекші етіп алады. Өзі сол кезде Алматыда болған Мұхаңа шығармаға қажетті детальдарды анықтау, ауылдағы ақсақалдармен әңгімелесіп, хабар алмасу тұрғысында қайым таптырмас қолғанат болды. Бұдан бөлек 30-шы жылдардың соңында Абай мұрасына жойылып кету қаупі төнді. Кемеңгер ақынның өлең сөздері бұрмаланып айтыла бастады. Шығармалары ғылыми көзқарас тұрғысынан зерттелмеді. Ұлы Абай мұрасын сақтап қалу мақсатында Мұхтар Әуезов қайымға бірнеше міндет жүктеді. Абай мұражайын ашуға қатысты көптеген жауапты жұмысты да ол жас шәкіртіне сеніп тапсырды. Сонымен бірге енді бүгін қасиетті мынау қара шаңырақта отырмыз. Бұл енді үлкен музей, жай ғана музей емес, бұл музей қорық.
Осы музей қорыққа Қайым Мұхамедханның ерен еңбегі сіңген. Сөйтіп, мұражайға экспонат жинау үшін Қайым Жидебайдан бастап, ұлағартушының табаны тиген әрбір ауыл, әрбір елді мекенді аралап, Абайдың көзін көрген, өмірі мен шығармашылығынан жақсы хабардар жандарды іздеп тауып, ақынның қолы тиген әр зат пен әрбір бұйымға және рухани мұрасына қатысты деректерді нақтылады. Экспедиция барысында ол музей қорын 500-ден астам құнды жәдігермен толықтырды. Абайдың ел тарихындағы тұңғыш мемлекеттік әдеби мемориалдық музейі осылай ашылды. Қайым мұражай ашылған күннен бастап Абай туралы дәрістер оқыды, экскурсиялар жүргізді. Мұхтар Әуезовтің басшылығымен ғылыми зерттеумен айналысты. Алғашқы директорлардың жұмысқа ат үсті қарағаны ұстаз бен шәкіртті қатты алаңдатты. Музейді сақтап қалу үшін олар оны ғылым академиясының қарамағына алу туралы мәселе көтеріп, Қаныш Сәтбаевқа хат жазды. 1947 жылы музей академияға берілді және Қайым Мұхамедханұлы директор болып тағайындалды. Ұлы ақынның қайраткерлік қызметі деген үлкен мақаласы Қайым Мұхамедханұлының Абай журналында жарық көрген болатын. Мен оны қазір оны көрсетемін сіздерге. Семей қаласында өлкетану музейі ашылады. Оны ұйымдастырған Хакім Абайдың орыс достары. Әк Долгополовтың сонда барғаны, онда барғанда тек қана өзінің денсаулығын ғана түзеуге емес, осындай музей ашайық деп атқаны сол музейдің этнографиялық бөлімін ашуға өзінің досы Абайға өтініш білдіргені. Осының барлығын талдап көрсеткен жаңағы Қайым Мұхамедханұлының менің ұстазымның мақаласында анық жазылған. Сол өлкетану музейінің де негізін қалаған адамдардың бірін Хакім Абай деп айта аламыз. Сонда айтады өлкетану музейінің архивіне барған кезде тозып кеткен дүниелердің ішінен көптеген тапқан. Біз 23-ін таптық дейді. Сол мақалада айтылып отыр 23. Сол 23 экспонаттың 17-сі осы қазір Абай музейінде. Нақтырақ айтсақ, кезінде Абайдың Михайлис, Долгополов сияқты достары орыс географиялық қоғамының Семей өлкетану музейіне ұлағартушының ауылынан 60-қа жуық этнографиялық жәдігер алып өткізген. Арада жарты ғасырға жуық уақыт өткенде Қайым Мұхамедханұлы соның 23-ін қайтарып алып Абай музейіне тапсырды. Бұл Қайымның абайтанудағы сан салалы еңбегінің бір ғана көрінісі. 1932 жылы Мұхтар Әуезов осы Алматының түрмесінде 32 жыл отырды. Содан бастап Голощекин келді ғой 29 жыл осы Алматыға. Алаш орта құйыршығы деп Мұхтар Әуезовты да жоқ қылуға бет алды. Сол кезде Әлихан Ахметтер хабар беріп, осы кезге дейін жазылған еңбектеріміз Алаш орта тапсырмасымен жазылды. Біз бас тартамыз деп тірі қалыңдар деген аманатты орындауға Әлімхан Ермеков, Мұхтар Әуезов, Әлкем Арлан үшеуі осыны орындады. Мұхтар Әуезов аман қалды. Ал сол аман қалғаннан кейін енді Абай туралы Мұхтар Әуезовқа жазуға болмайды. Абай жолы роман жазу ойы бар кезде бүкіл сол Абай жолына қажетті деректі мағлұматтарды Абайдың өзі жүрді, қайын жүрді, бауырлары, ұрпақтары 40-шы жылы қандай күйде жүріп жатыр жазып алуды дерек негізінде Мұхтар Әуезов Қайым Мұхамедханұлын жұмсаған және бұл шақырт сол адал нәрсе жас жазушы жүр оған енді күмәнданбай сол бүкіл тапсырманы орындаған. Дегенмен сауысқаннан сақ жүйе Қайымнан күдіктенгенін қойған жоқ. Ұлы Отан соғысы басталып жас кәріні жаппай ұрысқа салып жатқан кезде де халық жауының ұрпағы ретінде саяси сенімсіз адам ретінде қарады. Қайымды еңбек майданына алды. 1941-1942 жылдары Свердловск мен Магнитогорскіде болып, әскери жүктерді іздеуге қатысты маңызды жұмыс атқарған Қайымның шамадан тыс жүктемеден денсаулығы сыр беріп, ақыры жұмысқа жарамсыз деп танылды. Елге оралған Қайым Семей педагогикалық институтындағы оқытушылық қызметін жалғастырып, ғылыми жұмысқа бір жола бет бұрды. Әдеттегідей, бұл жолы да ол өзінің ғылымға келгендегі бастапқы арнасы Абай әлемінен теріс айналған жоқ. Абайдың ұрпақтары ақындық айналасы бар, Әріп Таңырберген бар, Жантай бар, осылы Көкбай ақын бар. Осылар туралы бүкіл мағлұматтарды енді 39 жылдар, 40 жылдар әлі тірі адамдар біледі ғой көз көрген. Соның бәрін жинауды Мұхтар Әуезов Қайым Мұхамедханға тапсырған.
Абай мұрасын сақтап қалу үшін ауызекі тілде әртүрлі айтылып жүрген өлең мәтіндерін қалпына келтіру, жазбаша түрдегі үзінділерді мұқият зерделеу, дұрыс нұсқасын текстологиялық талдау негізінде анықтау сияқты күрделі жұмыстар атқарылуға тиіс болды. Ал уақыт өте тығыз еді. Өйткені қолжазбалар жоғалып, өлеңдер ұмытыла бастаған. Қайым Мұхамедханұлы Абай өлеңдерінің текстологиясымен 40-шы жылдардың басынан бастап айналысты. Алайда Абай шығармаларының текстологиясы кітабын ол тек 20 жылға таянғанда, яғни 1959 жылы ғана шығарылды. Қайым Мұхамедханұлының бұл орайдағы үлкен еңбегі Абайдың әдеби мектебін ғылыми түрде тұңғыш рет негіздеп, революцияға дейінгі және қазіргі заманғы қазақ әдебиеті арасына көпір болды. Ұлттың рухани тұлғасы ретіндегі абайтану ілімі қиындықтарға тап болды. Жариялануы, шығармаларының жиналуы, басылуы, текстологиясы, оның ішіндегі ойлары, пікірлері, абайдың жұмбағы деп аталған даналық тәмсілдері қазір де толық шешіліп болған жоқ. Қайым Мұхамедхановтың тағдыры мен абайтанудағы бүкіл бір қияметті кезең тікелей байланысып жатыр. 40-шы жылдардың орта шенінде Қайым Мұхамедханұлы ойшыл ақынның оған дейін беймәлім болып келген өлеңдерін тапты. Және олардың шын мәнісінде Абай қаламына тиесілі екенін ғылыми текстология негізінде дәлелдеді. Соның нәтижесінде Абайдың туғанына 100 жыл толуына орай 1945 жылы жарық көрген кітабына ақынның 9 өлеңі жаңадан қосылды. Кеңестік тұстағы әртүрлі идеологиялар, жазалаулардың Абайдың өзін қазақ ұлтымен қоса қаратақтаға қосып жазып ұлттың бетіне қаратақ сүру пиғылдары болды. Абай үшін жан таласқан рух күресінде Қайым жас өспірім кезінен бастап қашан көзі жұмылғанға дейін күрес майданынан, Абай майданынан кеткен жоқ және сол үшін барлық арын, ождан, ұятын, өмірін, жеке тағдырын арнады. Абай тану ілімін қалыптастыру және дамыту жолы Қайым Мұхамедхановпен тікелей байланысты. Тынымсыз ізденіс арқылы Қайым Мұхамедханұлы Абай мектеп ақындарының есімдерін жаңғыртты. Олардың өмірі мен шығармашылығы туралы мәліметтер жинап, әдеби мұраларын қалпына келтірді. Соның арқасында Абайдың алашшыл ізбасарларының шығармалары мен аудармалары бүгінгі оқырманға жетті. Қайым Мұхамедханұлы зерттеулері бізге тек абайтануды ғана танытпайды, шәкәрім танытпайды. Бұқар жыраудың тұңғыш өмірбаян деректерін, қанша өмір сүрді, не жазды, неге Бұқар жырау Абылай ханға «Ей Абылай» деп айталды. Осы деректерді жазып берген кім тұңғыш рет? Ғылыми айналымға кіріскен Қайым Мұхамедханұлы. Бөгенбай батыр, Қабанбай батыр, Махамбет Исатай кім? Оны жазып берген Қайым Мұхамедханұлы. Абайтанудың теңдессіз білгірі, ірі текстолог ғалым, Алашорда дәуірінің бірден бір маманы, ұлттық мәдениетіміздегі бірнеше ірі саланың мұжарғышы Қайым Мұхамедханұлы бір институттың ғана емес, ғылым академиясының қыруар жұмысын жалғыз өзі атқарды. 1943 жылы елдің басты әні, яғни гимні бекітілуі қазақ тарихындағы елеулі оқиғаның бірі болды. Алдын ала жарияланған жабық бәйгеге Қайым да қатысты. Ұсынылған қаншама шығарманың арасынан конкурстық комиссия Қайымның мәтінін үздік деп тапты. Бірақ өзі жапшас, әрі есімі көпке таныла қоймаған қатардағы оқытушыны елдің ең басты әнінің авторы ретінде көруге қомсынған бишікештер оған атағынан атүркетін екі қаламгерді оп-оңай қосақтай қояды. Оған қосақталған екі автор тек бірақ сөзді ғана өзгерткен екен. Негізінде Кәкеңнің жазғанында «Ер қазақ, ежелден еркіндік аңсаған» деп басталса, «Ер қазақ» деген сөзді айтуға сол заманда батыл жетпеген жаңағы қосалқы авторлар оны «Біз қазақ» деп түзеткен екен. Кәкең осының бәрінің құжат жүзінде дәлелдеп, киімінің әнұранның авторы өз екендігін дәлелдеді. «Ер қазақ» деген метафораны мысалы айту Қайымға бұйырған.
Себеп ол Алихандар, Нахметтер не үшін құрбандыққа ұшырап атылғандарын біліп отыр. Ер қазақ ежелден еркіндік аңсаған дейді. Қарамшы, сол бір сөзді бүкіл біздің анау қазтуғаннан келе жатқан мемлекеттілігіміздің тарихы тұр. Оның артында ер қазақ тұр. Сонда қарасаңыз, ер қазақ ежелден еркіндік аңсаған деген бір тармақ жолды жазу үшін Қайым Мұхамедқұлұлы қандай тағдыр кешті мысалы. Осындай қиналыспен жеке адамның жаны, маңайы, әкешесі құрбандыққа ұшырап сондай жазуға келген бір тармақ жолға қаншама адам мінгесіп автор болды. Сол автор дейміз ғой. Тәжібаев, Ғабит Мүсіреповтар сол гимнға автор ретінде қойылып, Мұхан Төлебаевқа да қимайық, Асан Латиф Хамиди, тағы да Брусиловский ма, сол 5-6 адам сол автордың гимні болып шыға келді. Негізгі мәтін Қайым Мұхамедханұлы. Қайым Мұхамедханұлы 1947 жылы Абай музейінің директоры болып тағайындалғаннан кейін де педагогикалық қызметтен кеткен жоқ. Сонымен қатар күн сайын архив ақтарып, ғылыммен айналысу да оның тұрақты өмір үрдісіне айналды. Педагог, ғалым, мұрағатшы, өлкетанушы, абайтанушы сияқты сан алуан қасиет, сан түрлі қабілет бір басына тоғысқан Қайым Мұхамедханұлының қазақ ұлтына, руханиятына сіңірген үлкен еңбегінің бірі алаштану бағытында атқарған қызметі болды. Алаш арыстарын бала кезінен көзімен көріп, өскен Қайым шығармаларын, суреттерін өзге де деректермен қосып жинап, көзінің қарашығындай сақтаумен болды. 70 жыл құрқұдықта жатқан Шәкәрімнің аяулы бейнесі де Қайымның әкесі Мұхамедхан шаңырағында түсірілгені белгілі болды. Шәкәрімнің мәтіндері қалай сақталды? Шәкәрім текстологиясы кім тұр баста? Қайым Мұхамедханұлы тұр. Абайдың текстологиясы қолы байлаулы заманда Мұхтар Әуезов Қайым Мұхамедханұлы шәкіртін тура жаңағы өзіне тыйым салған тақырыпқа салып 1951 жылы Абайдың ақындық айналасы деп кандидаттық диссертация қорғапқан. Қайымның Абайдың әдеби мектебі деген тақырыптағы диссертациясын қорғауы ел тарихындағы елеулі оқиғаның бірі болды. Содан бастап Әуезов пен Мұхамедханұлын айыптау күшейе түсті. Абай феодал, бұлар тағы да феодалдар мен солардың айналасын көтеріп жатыр деп сынды қарша боратты. Ал музейге байланысты Қайымға Абайдың әкесі Құнанбайдың, сондай ақ қазақ хандарының, Абай шәкірттерінің портреттерін ілген деген айып тағылды. Және басылым беттерінде Абай музейін халыққа және совет ғылымына қажетсіз ескі құсқыдан тазалау керек деген мақала жарияланды. Сөйтіп музей негізін құраған теңдессіз мұралар ескі құсқыға баланып әділетсіз айыпталды. Мұның соңы Қайым Мұхамедханұлын Абай мұражайы директоры және оқытушы қызметінен босатумен аяқталды. Көп ұзамай Қайым Мұхамедханұлы 1951 жылы 1 желтоқсанда тұтқынға алынып карлаққа жіберілді. Абайды 20-шы ғасырдың соңына дейін қорғап келді. Абай танудан бас тарт. Осы Абай тануды маған жаздырған Мұхтар Әуезов деп айт. Егер де бас тартып Әуезовті көрсетсең, саған кандидаттық атағыңды да, үй ішіңді де, жұмысыңды да қайтарып береміз деген. Соның өзінде жоқ. Екі айтатын адам емес. Абай біреу, Әуезов біреу деп. 20 ату жазасына ұйғарылып, 25 жылға жер айдалып кетті. Өз айтпақша, ер қазақ түрмеге түсті мекен деп сағы сынған жоқ. Тырнақтың көбесіне ине сұғу, ыстық суық камераға отыру, аштықпен, ұйқысыздықпен қинау сияқты сұмдықтың түр-түрін көріп жүріп те шығармашылығын жалғастырды. Бірде туған ел, алтын бесік ұшқан ұям, көз жұмылмай тұрғанда қайтып қиям, тарта көр семейімнің топырағы, төстіктей жеріңе мен еркін сыям деп туған топырағын сағынса. Енді бірде тіршілікте не көрмеді ғазиз бас, кейде шаттық, кейде қайғы, көзде жас. Шаттығыңа әркім ортақ, доста көп, қайғың ортақ, шын адал дос табылмас. Қайғотына бірдей жаным күйетін, ыстық жүрек, ақ көңілмен сүйетін, адал ана, асыл жарым ардақтым, қағбаңдай мен алдыңда бас иемін. Жарым болып, жаман атақ тақпадың, ана болдың. Ана тыңды ақтадың, айнымайтын адал досым бір өзің.
Сүйген жарым, сенсің менің мақтаным деп, қандай ауыртпалықты да қайыспай бірге көтерген өмірлік адал серігі Фархин орнына деген сезімін жеткізді. Түрмеде дейді, енді өзің сөзі рахат дейді. Ең мықты профессорлар бар. Тарихшылар, әдебиетшілер, неше түрлі дейді данышпандар. Солар жастар бұзылып кете ме дейді ғой енді. Ана жұмыстан келгеннен кейін бізге сабақ береді дейді. Сонда солардың айтқан сөздері. Түрмеден білім алып қайтты бұл кісі. Мен сізге айтайын. Вообще түрмеге түсу дегеннің өзі бір, мен сізге айтайын, бұл бір өнердің түрі бұл. Данышпан адамдар үшін. Өйткені данышпан адамдарды жаппай түрмеге салған кезде, түрмеңізді университетке айналып кетеді. А ол кезде мықтылардың бір түрмеде болды ғой. Түрмеге кім түспеді? Біздің мысалы Әлиханнан бастаңыз бәрі түрмеде түсті. Сол сияқты орыстардың да, украиндардың да, белорустардың да, бар халықтардың мықтылары түрмеде отырды ғой. Тарихты шіріп. Сонда ана мықтылар түрмеде отырдық деп қайғырып отырмайды. Өздерінің бойындағы нұрды екінші нұры бар адамға сеуіп отырады екен. Түрмеде абайтану мен ұлағартушының ақындық мектебіне алаштануға қатысты атқарған жұмыстарының барлығынан бас тартқызып, кінәні Мұхтар Әуезовке аудартуға тырысқан қара ниеттілердің әрекетінен түк шыққан жоқ. Тумысынан текті, қайсар қайым, ұстазына қиянат жасамады. Өлсем, алаш азаматтарынан жаным артық емес деп, адам айтқысыз азаптың түр-түріне төзіп бақты. Қайымның абайтанудағы және адам ретіндегі біз ұстанатын ұлы қасиеті, ол рух қайсарлығы. Рух қайсарлығы болмаса, біз өзгені былай қойып, Әуезовтің өзінен 51-53 жылдары айырып қалған болар едік. Ал Әуезовсіз қазақ әдебиетін де, мәдениетін де, рухани өмірін де елестету мүмкін емес. Бір қаратын жоқ жағдайға тап болатын деп. Ең бастысы Абай жолы эпопеясы аяқталмай қалатын еді. Біз дүние мәдениетінде өзіміздің ұлтымыздың тағдыры туралы ең осы шығарманы жеткізе алмайтын еді. Осы рухтың ұшқыны қалуында қайымның еңбегі зор. Жазықсыз жазаға ұшыраған ғалым абақтыдағы азапты 4 жылдан соң әупірімдеп әрең дегенде еркіндікке шығады. Шәкіртінің ақталып оралғанына балаша қуанған ұстазы одан алдағы уақытта не істейтінін сұрайды. Алған бетінен қайтпайтын, азаматтық ұстанымынан таймайтын қайсар қайым, аспай-саспай шығармашылығының алтын арқауына айналған абайтануды және Абайдың ақындық мектебін зерттеуді жалғастыратынын айтады. Ғалым ретіндегі қайымның ұлы арнасы ол абайтану мектебін толық қалыптастырып, тамырландырып кетті. Қайым Абай және оның ақындық мектебі деген ғылыми бағыт қалыптасты. Екінші бір ұлы мектебі ол Абай поэзиясының текстологиясы. Мен айтар едім, қазақ әдебиет тануында текстология әлемін тамырлап, тереңдетіп, оны ғылыми бағыт ретінде қалыптастырған Қайым Мұхамедқанов. Қайым сияқты көркем талдау салыстырулар арқылы оның поэзиялық көркемдік қуаты мен мағынасын тереңдете отырып шешім шығарған мектеп қазірде жоқ. Қайым Мұхамедханұлы қазақтың әдебиеттану ғылымында Абай текстологиясы деген ұғымды шын мәнінде негіздеп берді. Бұл ретте 1995 жылы Абайдың 150 жылдығы қарсаңында қайым атқарған іс әсіресе қомақты. Семейден біздің институт ол кезде академик Қирабаев директ арнайы шақыртып алды. Осы қайымнан басқа көз тірі Абайды жатқа білген ешкім жоқ деп алып келіп, Абайдың екі томдығын
Қайым Мұхаметхан ұлының қасында отырып, Зәке Ахметов, Зейнолла Қабдолов сияқты мүйізі қарғайды академиктеріміз екі томдығын сүзіп шықты. Сол екі томдыққа жазған ғылыми түсініктеме бар. Сол түсініктемемен мен Мұхаметхан Қайымның отбасы берген өз қол жазбасы бар, сол түсініктемелер Абайдың текстологиясы екеуін салыстырып шықтым. 99% Қайым Мұхаметханның сөздері. Бірақ ол түсініктеменің авторы 4-5 адам болды. 4-5 адам Қайым ағаның арқасында бәрі мемлекеттік сыйлықтың иегері аталды. 1988 жылдан бастап алаш зиялыларының еңбектері жариялана бастады. Ал Шәкәрім Құдайбердіұлы 1958 жылы ақталғанымен шығармалары жарияланбаған күйі қалды. Соған байланысты Қайым Мұхаметханұлы тиісті орындарға хат жазып, мәселе көтеріп, ақын еңбектерінің халыққа жетуі үшін 30 жыл күресті. Кейіннен 1988 жылы Шәкәрімге байланысты қаулы шыққан кезде Шәкәрім Құдайбердіұлының өмірі мен шығармашылығы туралы Қайым Мұхаметханұлы жазған мәтін негізге алынды. Қаулыдан кейін барлығы Шәкәрім шығармаларын қатемен басып шығара бастады. Сол кезде ондағы бұрмалаушылықтарға жаны күйіп, алғаш дабыл қаққан және қателерді ғылыми текстологиялық әдіспен түзеткен тағы да Қайым Мұхаметханұлы болды. Академия шығарған кітапты алып мен самолетпен ұшып алып келдім Қайым ақсақалға. Кәкен қуанып, үйінде отырмыз, әңгімелесіп, содан әгі өлеңді жатқа айтайды Қайым ақсақалға. Сен кітаптан қарап отыр дейді. Сойын жоқ десем, тоқта дейді. Не болмаса мен оқиым. Оқып берсем тоқта дейді. Ән жердегі сөз олай емес, былай дейді. Сонда менің байқағаным сол кездегі мынау зеректікті айтамын сол жасында. Шәкәрім қазының шығармаларын жатқа біледі. Кейіннен қазақ әдебиетінде үлкен мақала шықты ғой. Құдай деген сөзден Құдай сақтасын деген. Қайым ақсақалдың. Бұл кісінің ғалымдығымен бірге батырлығы да міне осыдан көрінеді. Менің ойымша Қайымның халық поэзиясы, жыраулар поэзиясының текстологиясы, жеке ақындардың, халық ақындардың текстологиясы жөніндегі пікірлері кеше де, бүгін де, ертең де құнын жоймайды. Әсіресе Шәкәрімнің текстологиясы жөніндегі мақаласы күні бүгінгі дейін күн тәртібінде тұр. Шәкәрімнің шығармалары қанша рет қайта басылғанымен де Қайымның текстологиялық зерттеулері, ондағы ескертпелері әлі қалпына келтірілген жоқ. Ғұлама ғалымдығы ұлағатты ұстаздықпен ұштасқан Қайым Мұхаметханұлының талапты жастарды ғылым біліммен сусындатып, дұрыс арнаға бағыттаудағы еңбегі де көп болды. 4 жыл мен Қайым ағадан дәріс алдым. Бір өкініштісі, біз ол кезде әлі шикілеу болдық. Егер 4 жылдық дәрісін солай рет-ретімен қойғанда, біз оны жазып алғанда, ол өте бір құнды еңбек болшыды. Оның дәрістері авторлық. Содан адам алдында шәкірттер отырғанда бәрін береді ғой, бәрін айтады. Сол білгенінің енді ол кісі бізге сол бір 60% айтып отырды. Ал қалған 20% айта алмайды. Мүмкін 50% айта алмады ма? Бәрін айта алмайды ол кездерде. Әңгіме солай болатын. Әдебиетші ғалым ретіндегі ерекшелігі Қайым Мұхаметханұлы нағыз поэзия, нағыз проза, әдебиет, нағыз сын қайсы дегенге жауап беретін дәрежедегі биік тұлға болатын. Сол кездегі ақын жазушылардың 90% ақын жазушылар емес, тек үкіметті партияны мақтағандар. Сөйтіп наград алғандар. Жұлдыз алғандар. Сонда Қайым аға бізге сыншылдықты тәрбиеледі. Сіз көрмедіңіз бе? Осындай сыншылдықты мына біздің Абу Насыр әл-Фараби атындағы университет Киров атындағы кезде сондағы ұстаздар тәрбиеледі ме, жоқ па, мен айта алмаймын. Мен оқығам жоқпын. Бірақ кейінгі оқып шыққан адамдарынан тыңдаймын ғой енді. Өз маңдайларын айтқанымен мына мен тыңдап отырамын. Мынадай сөздерді естімеген сияқты. Сонда семейде жатып, бұл кісі ең үздік университеттік дәрістер оқыды. Бізді сыншылдыққа тәрбиеледі.
Қайым Мұхамедханұлының ғалымдық келбеті, абайтанушылығы, зерттеушілігі көбірек айтылады. Ал көркем шығармалары көбінесе назардан тыс қалып жатады. Ал шындығында ол ақын, драматург, аудармашы ретінде де қазақ әдебиетіне айтарлықтай үлес қосқан суреткер. Әсіресе Қайымның өлеңдерінің жанағы сезім қылын шертетін, адамның жанына бір ерекше әсер ететін дүниелері ол Карлакта жазықсыз айдалып, қамауда жүргендегі жазылған өлеңдері. Абайдың Лермонтовтан аударған әйгілі аудармасы, дұға өлеңі мен жүлгесі бір, Мағжанның абақты дайдан күннен жаңылдым өлеңі мен тағдыры бір, бұл кісінің балаларыма деген өлеңі бар. Керемет жанағы адамның сағынышы, балаға деген сағынышы, туған жерге сағынышын ақын өлеңмен өрнектей білген. Немесе орта жүрсем күндейді ұтылды деп, қатты жүрсем күндейді құтырды деп, жай жүрсем сонда да көре алмады, бұл өзі ақылды адам сықылды деп. Қараңызшы, осы өлеңнің өзінде сол бір кеңестік саясаттың, озбырлық саясаттың жаңағы көрінісі бар. Онымен қатар ол кісінің аудармалары, Карамзиннің «Бедная Лизасын» өлең жолдарымен «Сормаңдай Лиза» деген атпен аударған. «Сормаңдай» жаңағы «Бедная Лизаны» бұлай қарасақ, мүмкін біреуіміз «Бишара байғыс» деп аударар ма едік, бірақ «Сормаңдай» қазақтың нағыз жаңағы қазақы сөзімен халқына жеткізді. Немесе драмалық шығармалары «Ербілісай», «Толқын», «Майдана майданға», «Аршин Малалан», «Шериф Камалдан аударған Хажапен үйленеді» драмалық шығармалары кезінде театр сахнасынан бірнеше жыл қатар репертуардан түспеген шығармалардың бірі. Ғалымның есімі, келешек ұрпағына арнаған сөздері Абай арқылы жылы жүрек және ыстық қайратпен мәңгілік есте қалуы тиіс. Қазақ интеллигенциясының шынайы өкілі Қайым Мұхамедханұлының соңына қалдырған мұрасы өміршеңдік, шынайы ақиқат, ерік жігер, бекзаттық, рухани тазалық, биікке ұмтылу қасиеттері. Қайым өзінің өмір сүруімен де абай танушылардың, қазақ әдебиет танушыларының, жалпы қазақ зиялыларының рух сенімі, рух қайсарлығы болды. Ол азамат ретінде де қайсарлықпен, қажырлықпен қажымай өмір сүрді. Тіпті көз жұмарының алдында жасымаймын, рухым таза, адал болдым. Мағжан айтқандай, әлдиле өлім, әлдиле деп, өлім мені әлдилесін, өлім мәңгіліктің бесігі. Деп, менің өзімді қайрап салды. Сонда рухы қажымаған адам Қайым. Қайым, қай уақытта да болсын, қайсарлықтың, ерліктің, өжеттіктің, білімнің, ар мен ұжданның және адамгершіліктің кепілі болып табылады. Ол өзінің 10 баласын да осы ұлттық рухта тәрбиеледі. Алдымда ақын Абай Темірқазық деп ұлы хакімнің ұстанған жолын, танымын, тұлғасын жадына берік тоқыған, тәлімгері, аға досы, ұстазы Мұхтарды қадірлеген, жет алмай кеткен арман мұраттарын өзіне аманаттаған, алаш арыстар алдындағы парызын адал өтеген Қайым Мұхамедханұлы өмірде де, тұлғалық тұрғыда да нағыз ер қазақ болып күн кешті. Сол биігінен аласармаған күйі өмірден өтті. Бүгінгі ұрпақ үшін Қайым Мұхамедханұлы тұлғасы сонысымен биік, сонысымен бірегей.